Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев денсаулық сақтау министрін де қабылдады. Ажар Ғиниаттың айтуынша, қаңтардың ортасында коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны тәулігіне 16500 адам болса, бүгінде шамамен 1500 адам тіркелген. Жалпы еліміздегі эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Қазіргі уақытта стационарлардың 20%-інде ғана науқастар ем алып жатыр. Одан бөлек сала басшысы денсаулық сақтау саласын жетілдіру жөнінде де атап өтті. Министрліктің жұмыс жоспары ең алдымен алғашқы медициналық көмекті жетілдіруге. Ауыл аймақтардағы денсаулық сақтау жүйесінің сапасын арттыруға бағытталған екен. Сонымен қатар биыл балалар жылы болып жариялағандықтан балалардың денсаулығына көп көңіл бөлінеді. Атап айтқанда, мектептегі медицинаның жаңа тәртібімен стандарты қабылданады.